Шығыс Қазақстан облысының Жарма ауданында ұйымдасқан қылмыстық топтың мүшелері ұсталды. Олардың мал мен көлік ұрлығын кәсіпке айналдырғаны белгілі болып отыр. Төрт адамнан тұратын ұрылар жарты жыл ішінде 20-дан астам қарақшылық жасаған. Келтірілген шығынның нақты есебі анықталып жатыр. Қолға түскен сәтте күдіктілерден 10 жылқы мен 5 көлік тәркіленді. Азаматтың сұрағына байланысты оқысының шығыны 900 мың теңгені құраған. Бүгінгі таңда барлық қылмыстық іс әрекеттер толықтай бекіді. Қазіргі тергеу амалдары жүргізілуде.